Ұлттық бірыңғай тесттен өте алмай қалған талапкерлер қоғам назарынан тыс қалмайды. Олар арнайы курстардан өтіп, келесі жылы ұлттық бірыңғай тестке тыңғылықты дайындалып баралады, дейді Алматыда өткен жастардың білім алаңы шарасының ұйымдастырушылары. Елімізде әрбір төртінші мектеп бітіруші биылғы ұлттық бірыңғай тесттің үдесінен шыға алмаған. Алға бос жүрген жастар түрлі бұзақ ортаға түсіп қалуы мүмкін. Осы қауіптің алдын алу мақсатында Алматы қаласының әкімі жастардың уақытын тиімді ұйымдастыру мәселетін назарға алып отыр. Осы мақсатта жастардың білім алаңы шарасы ұйымдастырылып, оған Алматы қаласындағы 20 жоғары оқу орны мен тіл оқыту курстары, білім беру орталықтары қатысты. Жастар алаңы талапкерлерге білім беру бағдарламалары елімізде ғана емес, шетелдерде тілді оқытатын. Әрі кәсіби курстар туралы жан-жақты мағлұмат берді. Ал қалалық жұмыспен қамту орталығының мамандары тегін оқыту курстарының талаптарын таныстырды. Жұмыс іздеген жастар өзінің тұрғылықты жері бойынша еңбекпен қамту орталықтарына барып тіркеле алады. Онда бос жұмыс орындарына жолдамамен жіберіліп, 6 ай тәжірибеден өтеді. Бір айта кетерлігі, оларға 6 ай мемлекет тарапынан 33 мың теңге жалақы төленеді. 6 айдан кейін ортақ келісімге қарай тұрақты жұмыспен қамтылады. Жылда біз байқаймыз, ұлттық бірыңғай тестті тапсырмаған біздің жаңағы оқушылар өте көп, сондықтан олардың ары қарай өзінің жаңағы жұмысы, оқуы мәселесі шешілмеген болғандықтан оларға көмектесуіміз қажет. Алматы қаласы бойынша 20 жоғары оқу орны келесі жылғы ұбытыға дайындалу курстарын көрсетуде, және де басқа да олардың оқу модульдері бар, сол бойынша білім алып дайындалса да болады.